Ал Ерейментау ауданының әкімі ауысты. Президент әкімшілігінің және аудандық мәслихат депутаттарының келісімі бойынша Ақмола облысы әкімінің өкімімен Нұрлан Мұқатов Ерейментау ауданының әкімі болып тағайындалды. Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықпай активке ауданның жаңа басшысын таныстырды. Нұрлан Мұқатов 1967 жылы туған. Ерейментау ауданының тумасы. Целиноград инженерлік құрылыс институтын автомобильдер және автомобиль шаруашылығы мамандығы бойынша бітірген. Ол Ерейментау ауданында түрлі қызметтер атқарған. Аудан әкімінің орынбасары, аудандық мәслихат аппаратының басшысы болып істеген. Соңғы 4 жылда Степногорск қаласы әкімінің орынбасары болған.